Мәңгілік ел мұратым осындай тақырыпта Өскеменде елбасы туралы жазылған кітаптар көрмесі өтті. Оған тек көркем дүниелер ғана емес, мемлекет басшысы туралы жазылған 500-ге жуық шығармалар және елбасының әр жылдардағы жолдаулары мен бастамашы болған бағдарламалар да топтастырылып, көпшілік назарына ұсынылды. Нұрсұлтан Назарбаевтың тәуелсіздік жылдарында әлемді аралаған түрлі сапарлары туралы фотоальбомдар да жинақталып, көрмеге қойылды.